Тәжікстанда парламент сайлау өтті. Жергілікті уақыт бойынша түскі 3-тердің кезінде ел халқының 74% дауыс беріп үлгерді деп мәлімде Тәжікстанды орталық сайлау комитеті. Ұлттық парламенттегі 63 депутатты орынға 8 саяси партия таласты. Алдын ала болжам бойынша олардың ішінде билік басындағы Эмомали Рахмонның Ұлттық демократиялық партиясы атынан шыққан үміткерлер алда келеді. Аталмыш саяси ұйымның басты бәсекелесі Тәжікстанның исламдық қайта өрлеу партиясы. Бұған дейінгі парламенттік сайлауда бұл партия 8%-дан астам дауыс жинаған болатын.